12 жасқа толған балаларға арналған. Ақпараттық технологиялардың қарқындап тұрған дәуірінде әлеуметтік желінің де алатын орны зор. Бірақ әлеуметтік желіде таралған ақпараттардың қаншалықты рас, қаншалықты жалған екендігін біздер кей жағдайларда анықтай алмай жатамыз. Оның пайдасы мен зиянын қазір бізге ажыратып беретін пікір сайысшыларымыз дайын отыр. Эфирде Мінбер басталды ағайын. Ассалаума алейкум. Олай болса, қадірменді телекөрермендер, әлеуметтік желінің пайдасы мен зияны тақырыбында ой таластыратын пікірсайысшыларымызбен таныс болыңыздар. Асан Назира, Жансүгір Ерлан. Және де келесі тараптағы спикерлеріміз Жакен Нұрхан, Сарин Еркін. Өзінің пікірін ортаға салатын алғашқы спикерларды шақырайық. Асан Назира және Жакен Нұрхан. Аталмыш тақырыпта алғашқы сөз кезегін Назира Бекеш сізге табыстаймыз. Сөйлеу уақытыңыз 4 минут. Сәттілік. Рахмет. Армысыздар, құрметті дебаттер қауым және де төрешіміздер. Бүгінгі таңда, бүгінгі ойын алаңында сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Енді біз бүгінгі таңда нені анықтайтын боламыз, немесе нені көрсететін боламыз? Қазіргі таңда бәрімізге белгілі, что әлеуметтік желілердің пайдасы мен зияны қатар жүретіндігі, немесе олардың пайдасы болған жерде зияны да болатындығы, зияны болған жерде пайдасының да болатындығы. Сол себепті біз бүгінгі таңда әлеуметтік желі керек па, немесе керек емес па, немесе оның зияны көп, немесе зияны аз деген, жаңағы пайдасы аз, немесе пайдасы көп деген нәрсемен ойнамаймыз. Біз бүгінгі таңда дәлелдейміз. Әлеуметтік желінің пайдасына қарағанда зияның көбірек екендігін, міне, бүгінгі ойын алаңы осылай жүзеге асатындығын көрсетеміз. Енді қараңыздар, әлеуметтік желілер дегеніміз не? Әлеуметтік желілер дегеніміз күнделікті өзіміз пайдаланатын әлемнің жаңағы барша бүкіл әлем дерлік пайдаланатын құралдар, жаңағы нелер, қарым-қатынас орталары болып табылады. Оларға әлеуметтік желілерге біз ВКонтакте, WhatsApp, Instagram сияқты желілерді аламыз. Біз шатастырмауымыз керек, әлеуметтік желілер мен интернет желісінің екеуінің айырмашылығы бар екендігін. Интернет желісі ол бізге жаңағы ақпараттарды алудағы, іздеу деген сияқты болатын болса, әлеуметтік жол жаңағы қарым-қатынастар, немесе жаңағы адамдардың суреттерін қарау, бір-бірімен байланыс орнату деген нәрсені, осы нәрсені ажыратып алуымыз керек. Енді қараңыздар, бізде әлеуметтік желі дегенде бізде ең бірінші пайда болатын мәселе ол, ең бірінші бізге келетін зияны ол тәуелділік деген нәрсені көрсетуге болады. Бізде қазіргі таңда актуалды, что жаңағы адамдар интернет тәуелді, әлеуметтік желілерге тәуелді болып қалғандары, олардың жаңағы просмотр, лайк деген сияқты нәрселерге қарап қалғандығы, немесе олардың жаңағы сол нәрселердің барлығы олар үшін бірінші орында тұратындығы қазіргі қоғамның ең үлкен проблемаларының бірі болып тұрғандығында. Тәуелділіктен бізде не кетеді? Тәуелділік деген жерде бізде біздің уақытымыздың кететіндігі, немесе сол интернетте көбірек жаңағы әлеуметтік желілерде көбірек отыруымыз біздің өзіміздің денсаулығымызға зиян келтіруі деген сияқты. Міне осындай жағдайлардың туындауына жол ашатындығын көрсететіндігімізде. Содан кейін мынандай нәрсе бар, әлеуметтік желіде қазіргі қоғамдағы проблема әлеуметтік желілер мен шынайы өмірдің айырмашылығын біле алмауы, әлеуметтік желілерге беріліп кетуі, немесе солардың көлемінде ғана қалып қоюы, қоғамдағы жаңағы адамдар мен қарым-қатынас деген нәрсенің төмендеуі осы тарапта пайда болады. Тірі қарым-қатынас жаңағы шынайы өмірдегі қарым-қатынастың санының азаюы тек әлеуметтік желілерде ғана қалып қою деген сияқты. Мәселен қарап тұрсаңыз, әлеуметтік желілерде бір-бірімізге смайликтер жібереміз, олардың барлығы адамның шынайы эмоцияларын білдіре алмайтындығы белгілі. Бір тарапта біз осындай адамның жаңағы шынайы өмірдегі құндылықтарын жоғалуына алып келіп жатқандығымызды көретіндігімізде, яғни бұл нені көрсетеді? Пайдасына қарағанда тағы бір зиянның бар екендігін көрсететіндігінде. Енді қараңыздар, бізде қазіргі таңда мынандай стереотип, немесе мынандай жүйе қалыптасқан, адамда әлеуметтік желілерде оның жаңағы статусын анықтау деген сияқты. Кімнің просмотры көп, немесе кімнің подписчигі көп, кімнің лайкі көп деген сияқты. Міне осындай жағдайларға қарап адамның статусын анықтайтын дәрежеге жеткендігімізде, мұның барлығы адамдардың арасындағы бөлінушілікті, адамдардың арасындағы кемсітушілікті, немесе олардың төмен дәрежеге түсіп кетуі деген сияқты проблемаларды бізге туындатып отырғандығын көретіндігімізде. Одан кейінгі бізде мынандай нәрсе бар, әлеуметтік желілер арқылы пропаганда жасау, әлеуметтік желілер арқылы жаңағы хайп жасау деген сияқты, немесе сол арқылы халыққа манипуляция жасау деген нәрсе бар. Енді қараңыздар, біз осы нәрселер арқылы
алдын алу үшін осы нәрселер арқылы халықтың ішінде резонанс тудыратындығымызды, міне халықтың арасында жаңағы анау бізде болды ғой шырын деген сияқты, біз егер де оны әлеуметтік желіге салмағанда, әлеуметтік желіге көрсетпегенде сол шырын деген проблеманы бізде ешкім білмей кететін еді деген сияқты, халықтың арасында резонанс туындамайтын еді деген сияқты. Одан кейінгі жасөспірімдердің психологиясына әсер ететін жүйелер бар, әлеуметтік желілерде өте көп отыруы, олардың жаңағы жасөспірім енді дамып келе жатқан тұлға, и оларда әлеуметтік желілерде неше түрлі нәрселердің болатындығы, қаншама басқа зиянды нәрселердің олардың психологиясына, олардың дамуына кері әсер тигізетін заттардың бар екендігінде. Одан кейінгі кибер қылмыстар және де кибер буллинг деген нәрсе бар осы әлеуметтік желілерде. Кибер буллинг дегеніміз ол жастардың ішіндегі жаңағы мектеп оқушыларының арасындағы бір-біріне шантаж жасауы, бір-бірін қорқытуы, немесе олардың суреттерін жариялап жіберуі, олардың жаңағы осындай іс-әрекеттер ол оқушылардың арасында жасалып жатқан осы қылмыстар, яғни кибер буллинг деп аталады. Міне біз бұл жерде нені көреміз? Әлеуметтік желілердегі біздің оқушыларымызға келтіріп жатқан зиянын көрсетеміз. Қазіргі таңда мемлекет дәрежесінде талқыланып жатыр осы кибербуллинг деген. Кибербуллинг үшін оқушыны қылмыскер деп санау керек па, немесе оның ата-анасын жазалау керек па деген сияқты. Рахмет. Алдына 30 секунд. Біз осы тарапта көреміз, что әлеуметтік желілер бізде оқушыларымызды қылмыскер ретінде көрсетіп отырғандығы, яғни оның зиянының бар екендігі. Ойынды қорытындылап тастайын. Одан кейін біз фейк страницалар арқылы адамдарға пропаганда жасау, қауіп төндіру, олардың бүлік шығару қаупінің жоғары екендігін, олардың жалған ақпарат тарату деген сияқты. Жаңағы айтылып өткендей, СМИдің біз дәрежесін төмендетіп тастайтынымызда, белгілі бір тарапта бізге СМИ жақсы дәлелденген нақтылы түрде ақпараттар беретін болса, біз әлеуметтік желілер арқылы жалған ақпараттарды, немесе бізге жаңағы кері зиян тигізетін ақпараттарды алатындығымызды көрсететіндігімізге рахмет. Рахмет, Назира Бекеш. Пікіріңізге. Нұрхан Мырза, сізді жалынды пікіріңізбен күтеміз. Сізде 5 минут уақыт қарсылықтарға. Кеттік, бастаймыз. Бүгінгі тарата мен қарсыласты мүлдем түсінбеймін. Себебі бұл қарсыластың айтып жатқан идеясының барлығы 50-50 идеялар болып табылады. Тәуелділік деген идея, мысалы, бір кісінің тәуелді болу, бір кісінің тәуелді болмауы ол көрсетпейді әлеуметтік дүниенің зиянын. Бір кісілер айырмашылықты сезіп, бір кісілерін сезбеу ол тоже көрсетпейді. Мен тірі қатынас азаяды деген түсінікке әлі де сенбеймін, құрметті төреші. Не үшін? Себебі біз қазір барлығымыз білеміз, әлеуметтік желіде барлығымыз отырамыз, бірақ біз әлеуметтік желіде ғана араласып қойып жатырған жоқпыз ғой. Біз тіріде де, тірі қатынаста да әлі күнге дейін бар. Демек, бұл кісілер маған дәлелдеп бере алмады, именно тірі қатынас, ну қалай азырап кеткен тағы да басқа. Шынайы эмоцияны анықтай алу, бірақ бұл кісі маған дәлелдеп бермеді. Шынайы өмірде, кәдімгі нормально, реалды өмірде шынайы эмоцияны анықтау мүмкін бе? Мен қазір күліп тұрғандығым көрсетпейді менің шынайы күліп тұрғандығымды. Демек, шынайы эмоцияны анықтау бұл әлеуметтік желіге немесе тірі өмірге байланысты емес, құрметті төреші. Келесі, статусын анықтау бұл кемсітушілікке байланысты. Керісінше, бұл маған пайда деп есептеймін, себебі менде мотив пайда болады. Қарсылас тарап келсе де деген ойдамын. Әрбір адам эгоист, ешкім өзінің төмендеткенін ешкім қаламайды. Сондықтан, скорее всего, өзін төмендеткісі келмегендіктен олар дамуға тырысатын болады. Ал бүгінгі тарапта даму деген бүгінгі ойын алаңында зиян емес, ол керісінше пайда болып табылады. Келесі, пропаганда, хайп, манипуляция, резонанс болып жатыр осылардың кесінен. Бірақ қарсыласы маған тарап дәлелдемеді, әлеуметтік желі болмаған кезде осындай манипуляция болмайтын еді, пропаганда жасалмайтын еді, тағы да басқа. Бірақ құрметті төреші, біз көре аламыз, әлеуметтік желіге дейін де, әлеуметтік желіден кейін де, әлеуметтік желі кезінде де пропаганда болады, манипуляция тағы да басқа болады. Именно оған тіреліп қалған дүние емес. Келесі, көп отырады, тағы да басқа, мен көп отырамын. Демек, Назира ханымның көп отырып, Нұрханның көп отырмауы бұл Назира мен Нұрханның проблемасы емес, әркімнің жеке проблемаларына байланысты деп есептеймін, құрметті төреші. Кибер қылмыс пен кибер буллинг. Бірақ қарсылас тарап маған айтқан жоқ, именно әлеуметтік желі жабылып қалған кезде оқушылар бір-бірін кемсітпей қояды, әлеуметтік желілер қойған кезде ешкім ешкімге тиіспейтін болады, әлеуметтік желілер болғаннан кейін жасөспірімдер бір-біріне о бауырым деген сияқты сразу айтып кетеді, түсінген түсінік әлі күнге дейін айтылмады, құрметті төреші. Келесі, фейк страница жоқ, қабылдамайды. Фейк страница және СМИ деген түсініктер, бірінші фейк страница болады еді, бірақ қарсылас тарап маған әлі күнге дәлелдемеді, что кәдімгі өмірде әлеуметтік желі жоқ өмірдің өзінде адамдардың ақпараттың анықтау мүмкіндігі бар екендігі немесе жоқ екендігі туралы әлі күнге дейін ойнауында жоқ. Демек, шынайы өмірде де әлеуметтік желіде ақпаратты анықтау анықтамау әлі күнге дейін қиын. Келесі, менің мысалы, мен өзім таныстырмай, менің есімім Жәнібек деп айтатын болсам, анықтау әлі күнге дейін шынайы өмірде де қиын. Демек, әлеуметтік по-любому қиын, құрметті төреші. Келесі, СМИ-ге байланысты, СМИ-дің әлеуметін төмендетеді. Меніңше, бұл кісілер наоборот, қазіргі тарапта СМИ-лер өз сол әлеуметтік желіні пайдалану арқылы өзін әрі қарай дамытып жатқандығын, именно сол платформа жатқандығын, онлайн платформа арқылы дамытып жатқандығын өзім көре арқылы, демек біз көре аламыз, әлеуметтік желінің пайдасы бар екендігін. Келесі, құрметті төреші, мен нені дәлелдегім келеді? Әлеуметтік желінің пайдасынан зияны көп екендігін. Бүгінгі тарапта әлеуметтік желі дегеніміз ол экономикалық белсенді халықтың 96% отыратын 1,5 миллиардтан, Facebook-тың өзінде 1,5 миллиард аудиториясы бар, орташа есеппен 3 сағат уақыт жұмсайтын бұл желі болып табылады. Енді әлеуметтік желінің пайдасы мен зияны көп деген кезде, құрметті төреші, ойын алаңы 50-50 болып кетпес үшін тек қана әлеуметтік желіде юник, то есть әлеуметтік желі уникальный пайдасы тигізе алатын, әлеуметтік желі уникальный зиян тигізе алатын түсініктер айтылу керек деп есептеймін, себебі андай ойын менікі сенікі болып кетеді. Ато келесі,
Бүгінгі тарапта мен нені дәлдегім келеді? Бүгінгі тарапта мен әлеуметтік желінің пайдасының көп екендігін дәлдегім келеді. Бірінші, байланыс деген түсінік арқылы. Құрметті төреші, алыстағы түсінік, алыстағы адаммен тезірек байланысу мен келсемін, басқа мүмкіндіктер де бар. Бірақ именно кез келген тікелей сол адамды тікелей көру, именно ол әлеуметтік желілер арқылы ғана жүргізіледі. Именно сол адамдармен арқылы жүргізу, жылдан болады. Біріншіден алыстағы адамды мен көре аламын деген секілді түсініктер бар. Келесі, бүгінгі тарапта біз көре аламыз, комплексі бар адамдар сөйлеуінде дикциясы бар адам, немесе тағы да басқа адамдар өзін нормально сезіну үшін қоғамға нормально кірісіп кету үшін осы әлеуметтік желінің пайдасы әлі күнге дейін бар. Құрметті төреші, бүгін менде ақша нашар болатын болса, менде бүгін мүмкіндіктер жоқ болатын болса, сол өзімді нашар сезінбеу үшін, менде бақытсыз әлемде бақытты сезіну үшін мүмкіндіктерімді тоғыстыратын ол менің онлайн желілер. Себебі мен өзім көрмеген Венецияның ішінде Венецияны көре аламын, әртүрлі түсініктер арқылы деген секілді түсініктермен айтқым келеді. Осы байланыс деген. Екінші аргумент ретінде мен даму деген түсініктерді алғым келеді. Бүгінгі тарапта Нұрхан келседі, чтоб әлеуметтік желісі де дамуға болады, бірақ әлеуметтік желімен даму көбірек. Не үшін? Мысалы, бизнесті дамытуды алып келсек болады. Яғни, сіз хэштегтер қою арқылы өзіңіздің целевая аудитория, немесе экономиканы тілімен айтқан кезде фокус топтарыңызды анықтау өте мүмкін болады. Енді фокус компанияны анықтау не үшін әлеуметтік желіде уникальный жүреді? Себебі сіз ешқандай түсініктерді айта алмайсыз. Мысалы, адамға қарап, ол мынаны пайдаланады, анау мынаны пайдаланады деп анықтау өте қиын, бірақ хэштегтерді пайдалану арқылы сіз анықтау алу өте ыңғайлы, немесе соны арқылы іздеу өте оңай жүретіндігін анықтауымыз керек. Келесі, бүгінгі тарапта Нұрхан подпункт ретінде енгізгісі келеді, әртүрлі курстардың болуы, әртүрлі учебный лекциялардың болуы, интернет, ВК, тағы да басқа платформаларда. Демек, бүгінгі тарапта олар даже пиратский болған күннің өзінде де менде ақша болмаса, менде даже дамуға, менде білім алуға құқық бар, демек олардың барлығы маған соның мүмкіндігін беріп тұр. Келесі, үшінші ретінде мен көлем дегенді айтқым келеді. Құрметті төреші, бүгін Нұрхан келсе, ақпаратты сақтаудың, іздеудің әртүрлі түсініктері өте көп, бірақ именно уникальный жүргізетін соны әрі сақтауда, әрі іздеуде одновременно бола алатын түсінік ол тек қана әлеуметтік желілер деген түсінікті айтқым келеді. Не үшін, құрметті төреші? Бүгінгі тарапта біз көре аламыз, көтерілісте немесе тағы да басқа болған кезде әлеуметтік желілер арқылы кейбір адамдарды, дұрыс емес адамдарды анықтау мүмкіндігі әлі күнге дейін көп, және олардың жоспарларын анықтау мүмкіндігі өте көп. Себебі бүгінгі тарапта көре аламыз, әлеуметтік желілердің именно сондай адамдарды анықтау мүмкіндігінің болуы сондай зиянды орнын жауып кетуге мүмкіндік береді. Демек, осы жерде зиян мен пайдасында пайдасының көбірек екендігін көрсетеді. Мен келесі аргумент ретінде алмасу деген түсінікті айтқым келеді. Егер менде мүмкіндік болмайтын болса, алдын ала 30 секунд жіберіп беріңіз. Мен де өзіме идея алмасу тағы да басқа деген түсініктерді айтқым келеді. Және мен әлеуметтік көмектерді алуға өте көп көреміз. Потому что целевая аудиториясы бар адамдары, көшеден ақша жинап жүрген қарағанда интернетке салу арқылы көрген дұрысырақ. Себебі ол жерде отыратын жастардың, ол жерде отыратын фидбек бере алатын адамдардың мүмкіндігі әлі күнге дейін көп. Осындай түсініктерден кейін мен әлеуметтік желінің пайдасынан қарағанда, зиянына қарағанда пайдасы өте көп деп есептеймін. Назар салтынаған үшін үлкен рахмет. Рахмет, Нұрхан Мырза. Олай болса, телекөрермендер, бізде алғашқы кезең аяқталды. Конструктивтің алғашқы спикерлері сөздерін тамамдады. Келесі кезекті екінші спикерлерге табыстаймыз. Сіздерге рахмет. Кезекті сізге берек, Ерлан Мырза. Сіздің жалынды пікіріңізді тыңдауға 5 минут уақыт табыстаймыз. Сәттілік. Жақсы, рахмет, уақыт кетті. Достар, біз бүгін не істейміз Нұрхан Мырзадан? Ол әлеуметтік желінің, яғни 50-50 екенін өз айтады. Яғни бұл тарапта оның пайдасы мен зияны бар екенін айтады. Енді біз нені дәлелдеу керекпіз, достар? Осы әлеуметтік желінің қазіргі таңда қоғамға, жекеменшік адамға емес, немесе басқаға емес, жалпы қоғаммен есептегенде оның пайдасы қаншалықты және зияны қаншалықты? Салыстырмалы түрде осының қаншалық, қайсысы зияны көп па, әлде несі пайдасы көп па деген нәрсе сияқты. Біз осыны дәлелдегіміз келеді. Мен айтпаймын, әлеуметтік желіде бізде пайдасы жоқ, ешқандай керек емес деген нәрсені. Бірақ мен түсіндіргім келеді, оның біздің пайда тигізіп жатқан пайдасынан гөрі зияны өте ауқымды екен. Және осы ауқымдылықтың кесірінен біз кесінше прогрестен гөрі төмен түсіп жатқанымызды көрсеткім келеді. Олай тұтқан мана әлеуметтік желідегі пайдалар, курстардың болуы, немесе тікелей эфирдік жанрлердің жүргізуі, достар, әлеуметтік желіден басқа да альтернативалық жолдар бар екенін түсіндіргім келеді. Курстардың жүргізілуі, ешқашан мен әлеуметтік желіде курсты көрген жоқпын. Онда тек қана реклама, курстардың жүргізілуіне реклама ғана болады, бірақ курстың өзі жеке сайттарында өтетін деген. Ал оның жеке сайты әлеуметтік желіге жатпайтын, достар. Ол интернет желісі екенін, ол интернеттен бөлек әлеуметтік желі емес екендігі. Енді мынандай нәрсе. Көмекке ақша жинау және аудитория кең, сен көмекке ақша жинай аласың, егер сенде бір проблема болса, ауру болса. Біз білеміз, иә, әлеуметтік желіде көптеген нелер болар. Яғни, менің балам осындай ауру еді, менің балам осындай еді. Бірақ, достар, әлеуметтік желіде ешқандай қадағалаудың болмайтынын және оның қаншалықты ауру екенін, оның қаншалықты шын екенін біз, достар, ақ қарасын ажырата алмаймыз. Ал белгілі таңда біз білетін оларға көмек керек болатын болса,
Қостанай таңы, немесе жаңағыдай лада кезеттегі нәрсе сияқтылар бар, немесе сайттар бар, немесе далада көшеде тұратын, центр орталықтарда тұратын хабарландыру нелері бар, яғни афишалары бар, үлкен экрандар бар деген нәрсе сияқты. Яғни осының бәрі әлеуметтік желінің орнына істеп жатыр. Оларда алдаушылық деген болмайды, достар. Оларда шынымен ауру, шынымен көмек керек, тексеріліп барып оны хабарландыны. Ал әлеуметтік желіде біз оны көре алмайтынымызды, және осының кесінен бізден көптеген мошенниктердің несіне ілігіп жатқанымызды, және оның зиянын көбірек екенін көрсетеміз. Енді, достар, мынандай нәрсе. СМИ әлеуметтік желі арқылы, достар, дамып жатыр деген нәрсені айтады. Жоқ. Бірінші СМИ дамиды. СМИ өзіне білім алғаннан кейін, достар, әлеуметтік желіде өзіне ұпай жинағысы келеді. Ал бұл оның тек қана оның субъективті өзіне жеке келетін пайда ғана, және ол өзінің дамуына ғана. Ал біз мана айтып отырық, біз қоғаммен ойнайық, достар. Өйткені әрқайсысын жеке-жеке алатын болсақ, біреуге пайда, біреуге зиян бар. Тікелей эфирді шығаратындар, вайндар немесе олар тікелей эфирде отқанда, олардың дәрежесі, олардың несі нетіп қалатындар, оларға ақша түсетіндігі осы тарапта реклама жасалған. Бірақ қоғамға емес, олар жай ғана бос әңгіме тыңдап отыратын. Манипуляция, пропаганда ол әлеуметтік желіге дейін де жүрді, және әлеуметтік желіде де жүреді деген нәрсе болады. Достар, біз әлеуметтік желіге дейін жүрген пропагандаларды, олар іс жүзінде жасайтындығы, фейк страницалардың болмайтындығы, кімнің істеп отқандығын біз жақсы білетінбіз. Яғни оларды қадағалау, оларды тексеру барысы, яғни қылмыстың бетін ашу бізге әлдеқайда оңай болатын, достар. Бірақ әлеуметтік желінің кесірінен, достар, біз олардың қаншалықты қайда отырған, қаншалықты не істеген, және олардың аудиториясы пропаганда жасағанда манипуляция аудиториясы көп екенін білеміз. Яғни оның зияны көбірек екен. Оған дейінгі болған пропаганда, оған дейінгі болған манипуляция, одан кейін болатындардан оның аудиториясы көп, және оның зияны көп екенін көреміз. Яғни біз осы тапта оның зиянын көрсетуге міндеттіміз. Енді мынандай нәрсе айтамыз. Кибербуллинг деген нәрсе бар екенін айтамыз. Кибербуллинг деген, яғни адамдардың басқаларды жаңағыдай мазақтауы, оның жынына тию, алдына 30 секунд қоса беріңдер, оның жынына тию деген нәрсе сияқты. Яғни бұның түбі, достар, біз білеміз суицидке апаратынын. Енді қараңыздар, мектептегі кибербуллингтер білеміз, оның ішінде 11 класс деген российский фильмдерін түскенін білеміз. Яғни осының бәрі, достар, білесіздер ма? Белгітапты кім істегені, қалай болып жатқанын біледі, ата-ана біледі, ол кибербуллинг болса, оны таяқ жеп келген немесе настроение шоу екенін біледі, оны басқара алады. Бірақ әлеуметтік желіде қазіргі таңда ата-ана оны қадағалап жатқан жоқ, және кибербуллинг жасап жатқан адамдардың фейк страницамен жасап жатқандары оларды тәрбие бере алмайтынын, оның кім екенін біле алмайтынын, осы тарапта оның зияны көп екенін көрсетеді. Енді салыстырайық. Нұрхан мырзаның айтып отқан манағы пайдалары бізге көрсететін тікелей эфирде курстардың жүруі, тағы не айттыңыз Нұрхан мырза? Яғни көмекке ақша жинау деген, яғни альтернатива бар екен, және көмекке ақша жинау деген нәрсе сияқты олардың алдамшы болғанын білеміз. Және олардың айтып отқан манағы адамдары сол жерде істейтін кибербуллингтен басқалар, олардың фейк болуы, оларды іздеу жұмыстары істеген, олармен күресу жолында бізде көптеген қиындықтар болатынын түсіндіргім келеді. Яғни әлеуметтік желінің осы тарапта бізге деген көптеген зияндарын көрсетеміз. Біз пайдасы жоқ деп айтпаймыз, достар. Белгілі таңда оның пайдасын көріп жүргендер бар. Біз бірақ көрсетеміз, оған біз көпшілік, достар, тәуелді болып қалған. Және осы тәуелділіктің кесірінен бүкіл әлем осымен нетіп жүрген. Аддитация деген оған не қойып берген? Интернет аддиция деген. Осы тарапта бүкіл әлем осымен күресіп жүр. Және біз айтып отқан жаңа проблема кибербуллинг, фейк страницалар, оның шешімі әлі дейін табылмай жатыр. Яғни олардың аудиториясы көп. Сондықтан біз осының зияны көп екенін дәлелдеу керекпіз. Рахмет. Рахмет, Ерлан мырза. Еркін мырза, сіздің пікіріңізді тыңдайық. Сізге 5 минут уақыт, сізден жалынды қарсылықтарды күтеміз. Көп-көп рахмет сөз бергеніңізге. Енді сөзімізді бастайық. Жарайды, қоғаммен қарап жатыр екен, енді қоғаммен жауап берейік. Қарапайым осы аудиторияны, құрметті достар, осында отырған кем дегенде 10 адамның бір екеуі неге әлеуметтік желіге кірмесе, бұл жерде оның зиянын көріп жатыр, я болмаса қалған 8 адам оның әлеуметтік желіден зиян көріп жатыр, я болмаса одан зардап шегіп жатыр деген сөз емес, құрметті достар. Кірмесе әр адамның өзінің қалауы, дұрыс па, әлеуметтік желіні қолдануы. Енді мына нәрсені түсінейік, құрметті достар. Соңғы сөзден бастайық. Фейк страницалармен күресу қиын дейді. Құрметті достар, егер әлеуметтік желінің каждыйына кіретін болсаң, әрқайсысына кіретін болсаң, оның ішінде техникалық көмек деген бар, оның ішінде әкімшілік деген бар, оларға сен бірыңғай жалып тастай аласың, что фейк страницалардың бар екендігіне, дұрыс па? Екінші нәрсе, киберқорғаныс деген нәрсе бар, құрметті достар. Белгілі бір таңда саған кибербуллинг мектепте жасалған кезде сен мектептің әкімшілігіне барып шағымдан аласың, болмаса ата-ана барып шағымдан алады, болмаса баламен психолог барып жұмыс жасай алады. И сол кезде оның кибербуллингтен қалай ұшырағандығын анықтай аласың. Қалай? Әлеуметтік желіде фейк страницалар болады. Фейк страницалар болғаннан киберқорғаныс үшін не болады? Киберқорғанысты IP адрестерді анықтау арқылы ол өзі ары қарай программистердің жұмысы уже анықтап бере алады. Керек болса КМБ-ның өзі фейк страницалардың қаяқтан шыққанда топ бере алады. Осы нәрсені, құрметті
достар түсіну керек ақпараттар ағымында технологияның қалай жұмыс жасап жатқанда. Енді әлеуметтік желінің бұл жерде жазығы жоқ, құрметті достар. Әлеуметтік желінің зияны жоқ. Оны қолданып жатқан адамдардың белгілі бір таңда белгілі қитұрқылықпен, ал әлеуметтік желінің бір сөзбен айтқан кезде сен қолыңа ұстап отқан соткының кінәсі жоқ, сенің істеп отқан әрекетің, құрметті достар. Мынандай нәрсе де, қазіргі мошенниктер бар, жаңағыдай фейк страницалар бар, істеп жатқан, жаңағыдай пропаганда жасап жатқан, кибербуллинг жасап жатқан. Осыған дейін көптеген арыздар түсті, ГУВД болсын, КНБ болсын, мана нәрсе. Бірақ неге осылармен күресіп жүріп жатқан жоқ? Неге оларда ондай, ну, олардың бәрін ашып, оларды қазір жоқ қылған жоқ? Неше жыл болды, әлге дейін әлемде ол проблема болып келеді. Не только Қазақстанда. Мынандай нәрсе қылып айтып отырсың, типа жемқорлық бар, жемқорлық әлі күнге дейін неге жойылған жоқ деген сияқты бар ғой. Құрметті достар, мына нәрсені түсінейік. Жарайды, каждый қалада инстаграм желісі бар. Инстаграм желісінде любой қаланың, мысалы Ақтөбеде Ақтөбе жалобы, Атырауда Атырауда жалобы деген бар ма? Барлық халық белгілі бір таңда саяси сауаттылығын көрсете алады. Что, мынадан сақ болыңдар, машинист болып жатыр, мынадай әйелден сақ болыңдар. Инстаграмда қазір белгілі бір таңда бір видеороликтер салады, что осындайлардан қорғаныңдар дейді. Халық көреді де содан қорғанады. Құрметті достар, көрдіңіздер ма? Әлеуметтік желінің бұл жерде пайдасы не болады? Кибербуллингтің де белгілі бір таңда әлеуметтік желіні ол құқық қорғау органдарына да жалып тастай алады осы нәрселен болып жатқанда. Жарайды, кеттік. Әлеуметтік желінің манипуляцияны анықтау қиын, мана түсіндіріп бердім, что кибербуллингтен қалай анықтау жаңада. Енді мына нәрсе бар, СМИ әлеуметтік желіден ұпай жинайды. Құрметті достар, ақша лайв түсіргеннен жаңағы прямой эфир түсіреді де, ақшаны көріп жатқан, лайв түсіріп жатқан адам қоғам одан пайда көріп жатқан жоқ. Құрметті достар, қоғам одан пайда көріп жатыр, қоғам тікелей эфирден көріп отыр жаңалық, дұрыс па? Ақпараттарды қабылдап отыр. Ол жерде ол ақша алу үшін лайвқа кірмейді. Құрметті достар, осы нәрсені түсінейік. Белгілі бір таңда әлеуметтік желілерді пайдалану барысында белгілі бір таңда сен ақша аламын деп не емес, болмаса сол лайвқа кіргеннен кейін ол сенің қалауың кіріп тұрған, сен оған ақша беріп жатсың ба? Ол жерде ақша туралы мәселе болмайды, сен содан ақпарат алып отырсың. Сол нәрсені түсіну керек. Осы жерде әлеуметтік желілердің более жаңағыдай бұқаралық ақпарат құралдарынан более жаңағыдай эффективтілігін көре аламыз. Енді құрметті достар, жарайды, СМИ ұпай жинайтын болса, онда каждый каналдың неге инстаграм, фейсбук, жаңағы вконтакте желілері бар? Құрметті достар, сонда салынбай қалған, мысалға телевизор көре алмаған адамдар инстаграмнан көре алады қалған видеоларды. Болмаса кез келген қазіргі таңда Азаттық радиосы мысалға радиодан беретін басында, қазіргі таңда әлеуметтік желі инстаграмды көреміз. Халықтың саяси сауаттылығын көріп отырмыз ба? Белгілі таңда доступность деген бар, яғни қолжетімділігі көріп отыр. Халық ақпаратын ажырата алады. Міне осы нәрсе. До того халық тупой емес, құрметті достар. Сен сияқты жаңағыдай сіз айтқандай бір белгілі бір таңда ақымақ қоғамда өмір сүріп жатқан жоқпыз. Қоғаммен қарағанның өзінде қоғам саналы, саналы ұрпақ саналы нәрсені қабылдап жатыр. Құрметті достар, әлеуметтік желінің пайдалану барысында сен өзіңнен кейінгі інілеріңе де көрсетесің, что әлеуметтік желіде. Мына нәрсені түсінейік, құрметті достар. Ютуб желісін алғанның өзінде, және сен тікелей интернетке келетін болсақ, ютуб желісінде ютуб кидс деген бар, яғни балаларға арналған арнайы желі. Алдына 30 секунд. Осы жерде, құрметті достар, көрейік, что белгілі бір таңда әрқайсының өзіне стратификациясына сәйкес бөліктері бар. Соны енді мына нәрсе бар, құрметті достар. Жаңағы ақыран ажырату не айтады, прогресс түсіп жатыр дейді. Альтернатива бар ғой. Альтернативаң сенің әлеуметтік желің. Сен телевизор қарамаса, міне әлеуметтік желің арқылы, инстаграм арқылы сен халыққа ақпарат жеткізе аласың, альтернатива арқылы. Газет оқымаса, вот қолында соткісінен қарасың. Болмаса белгілі бір таңда сол газеттің онлайн түрінде жаңағы инстаграмдағы түрлері бар, болмаса ВК-дағы түрлері бар. Осы ақпараттарды қолжетімділігі более эффективті жүреді сенің әлеуметтік желіңде. Міне осы сол сияқты, кез келген турнир сияқты. Жаңа хэштегтің пайдасы да сондай. Әрбір ненің, құрметті достар, мына нәрсені түсінейік біріншіден. Бізге жаңағыдай фейк страницалар табу деген дейді ғой, енді ақпаратын ажырата алмаған ол сенің кінәң, әлеуметтік желінің кінәсі емес. Ақпаратын ажырата алмаған ол сенің кінәң. Сен көріп тұрсың, көріп көрмедім деп айтсаң, ол сенің көзің жапқан. Ал әлеуметтік желінің не кінәсі бар бұл жерде? Рахмет. Рахмет. Қадірменді телекөрермендер, конструктивті бөлім өз кезегіне жетті. Тақырыпты саралайтын кезеңге өтеміз. Сіздерге рахмет. Сараптама бөліміне кезекті берсек, алғашқы сөз кезегі сараптама бөлімінде. Нұрхан Мырза, өзіңізде сөйлеу уақытыңыз 4 минут, сізге тікелей сараптама. Рахмет сөз бергеніңіз үшін. Бүгінгі тарапта Нұрхан ойынға қатысты емес деп есептейтін нүктелер бір. Күресу жолы әлеуметтік желілерге байланысты анықтай алмай жатыр, тағы да басқа. Демек бүгінгі тарапта көре аламыз, анықтай алмай жатқан анықтау керек органдардың дұрыс емес жұмыс жасауы. Мектепте балалар ұрып жатыр, тағы да басқа. Мектептегі балалардың суицид жасауы ол именно әлеуметтік желілерге байланысты емес, мектепте көрсетілетін қылмыстарға байланысты. Ауру шынын анықтау өте қиын, бірақ қарсыластырып маған әлі күнге дәлелдемеді. Шынайы өмірде ауру шынын анықтау мүлдем мүмкін немесе
керемет деген түсінікті. Қарсылас тарап бүгінгі ойын тарапында альтернатива бар ғой деген түсінік айтады, бірақ мүмкіндігі жоқ, немесе ақшасы жоқ адамдарға әлі күнге альтернатива жоқ екендігін, немесе белгілі бір қоғамда шектеліп қалған адамдарға жүре алмайды, ну әртүрлі адамдар альтернативасы мүлдем жоқ адамдар туралы ойланып түрден қарастырмайды. Бүгінгі тарапта мен қарсыластың мына қарсылығын ойынға релевантты деп есептеймін. Реклама, то есть реклама, ол жақта тек қана реклама болады, жеке сайттарда видеолар тұрады ғой деген. Бірақ қарсылас тарап менің мына сөзімді естімейді. Хотя пиратский болсын, видеолар тұратын болса, менде ақша жоқ сол жеке сайтқа кіре алатын, бірақ мен соны көре алсам, ол маған пайда деген нүкте қарсыластың осы нүктесімен құлайды. Келесі, бүгінгі тарапта мен ойын алаңында қандай қарсылық білдіремін? Біріншісі, тәуелділік деген түсінікті, айырмашылықты сезбеу деген түсінікті, ол адамның өзіне байланысты деген түсініктерге қарсылас тараптың екінші спикердің тарапынан көтеру болмайды. Тірі қатынасты азайту ол адамға байланысты деген түсінік тағы да қарсылас дәлелдеп бере алмады. Статусты анықтау адамға мотив береді, себебі мен эгоистпін, сіз де эгоистсіз, біз дамығымыз келеді, бізді кемсіткенін қаламаймыз, сондықтан біз көбірек дамитын боламыз деген түсінікке қарсылас тағы да қарсылық білдіре алмайды. Қарсылас тарап кибербуллинг пен киберқылмыс мүлдем әлеуметтік жебі жабылып қалған кезде болмайды деген түсініктерді әлі күнге дәлелдеп бере алмады, себебі именно балалардың өлімі именно әлеуметтік желіде кемсітуге емес, мектептегі адамдардың тапит етуіне байланысты болып жатырғандығын түсіну керек. Қарсылас тарап, ну енді біз не айтамыз, құрметті төреші? Біз былай айтамыз, әлеуметтік желі кірмеген адамдар туралы болатын болса, ол бүгінгі ағымға мүлдем қатысы жоқ. Себебі әлеуметтік желіге мен кірмесем, ол әлеуметтік желінің зиянын көрсетпейді біріншіден. Екінші, қорғануға, шақыруға, то есть мынау мошенник, еркін мошенник деп мен инстаграмға салуым көрсетеді, ол нормальный деген түсінікті. Тікелей қараңызшы, мен Нотр-Дам де Париж несін көрген жоқпын, болмадым ол жерде, бірақ мен оны өртенгенін көре алдым тікелей эфирде. Демек осы көрсетеді, менде ол жерде мүмкіндік жоқ, мен ол жаққа ұшып бара алмаймын, бірақ мен сол ақпараттан қалып кетпеуім, мен сол байланысты сақтай алуым именно әлеуметтік желілерге байланысты болып тұр. Себебі ешқандай жеке сайттарда мүдде жоқ соны істеуге, бірақ әлеуметтік желідегі адамдар істей алады деймін. Қарсылас тарап осы байланыс деген нүктені әлі күнге құлатпады. Мен алыстағы туысқандарыммен байланысу мүмкіндіктері туралы айтамын, қарсылас тарап жоққа шығара алмады. Мен мүмкіндік, ну комплексі бар адамдар болады, мен сөйлеуден ұяламын, адамға қараудан ұяламын, ну ұялтып жібереді мен адамдар, мен сондықтан сол адамдармен араласу үшін маған комплексімді жабу үшін мен жазсам нормально ғой, мен өз ойымды жеткізуім керек деген түсінікті қарсылас тарап тағы да жоққа шығара алмады. Бүгінгі тарапта Нұрхан келіседі, курсы, учебные лекции деген түсініктерінің альтернативалары бар, бірақ мүлдем мүмкіндігі жоқ адамдар үшін әлеуметтік желіде. Мысалы мен андай Петров деген заттың ВК-дан көрдім. Демек құрметті төреші, біз көре аламыз осының барлығы сол именно әлеуметтік желіге байланысты екендігін. Бүгінгі тарапта хэштег арқылы, целевая аудитория арқылы адамдарды таба алудың барлығы көрсетеді, құрметті төреші, ол сізге беріліп жатқан мүмкіндіктердің екендігін. Демек бұл хэштегтердің болуының өзі көрсетеді, сізде бизнестегі фокус топты анықтау мүмкіндігінің бар екендігін. Келесі тарап, қарсылас тарап маған әлі дәлдеп бермеді, чтоб мәдениет араласуының болмайтындығын, чтоб сіз керек емес адамдарды анықтау мүмкіндігінің болатындығын, олардың маршруттарын істей алатын. Қарсылас тарап маған типа арабская весна болды ғой, немесе тағы да басқа деген түсініктер қарсылық білдірсе болушы еді, бірақ қарсылас тараптан ондай тағы да қарсылықтарды естімедік. Қарсылас осын түсіндіре алмады. Қарсылас тараптан түсіндіруге тырысқан идеялар бір, қарсылас тарап маған қарсылас тараптың мына идеясы ұнады, шынайы эмоцияны анықтау мүлдем мүмкін емес қой, то есть мен күлмей отырып жіберемін ғой, бірақ мен айтамын ғой, шынайы өмірде мен қазір өтірік күлгенім мен қазір күлгім келіп тұрғандығын білдірмейді, оны анықтау әлі күнге дейін мүмкін емес, бірақ қарсылас тарап оны да дәлелдеп бере алмады. Бүгінгі тарапта, бүгінгі ойын алаңында қалған нүктелер мыналар. Мен мынаны түсінбей жатырмын, сме деген нүкте қарсылық нүктесі болатын нүкте деп есептемеймін. Неге? Былай айтады, смедің дәрежесі төмендеп жатыр дейді, бірақ сол смедің өзінде онлайн платформалардың болуы, смедің өзінде сондай дүниелердің болуы, сол смедің сіздер мүмкін дәрежесі түсіп жатқан деген сол әлеуметтік желіге деген қызығушылығын болғандығы. Демек сол смедің өзінің приоритетінде болып тұр сол дүниені істеу. Назар салып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Көкешекпен байланысқанша одан да ВК сондайлармен байланысқан дұрысырақ деп есептеймін. Рахмет үлкен. Рахмет Нұрхан мырза. Енді соңғы сөз өзіңізде, Назира Бекеш. 5 минут алғашқы минуттарыңызды ребатылға қолдансаңыз болады. Рахмет. Алғашқы минуттарын ребатылға пайдаланып кетейін. Енді қараңыздар, бүгінгі таңда бізге оппозиция тарапы мынандай нәрсені ұсынады да, халықтың барлығы сауатты, халықтың барлығы біледі дейді да. Неге онда халықтың барлығы сауатты болатын болса, неге халықтың барлығы білімді, барлығы саналы түрде жасайтын болса, бізде қазіргі таңда әлеуметтік желілерде проблемалар болып жатыр, немесе жаңағы хайп деген сияқты, немесе жаңағы хаос
деген сияқты халық арасындағы резонанс деген сияқты дүниелер неге туындап жатыр? Адамдардың барлығы саналы, неге сол проблемалар қазіргі таңда шешілмей жатыр? Жаңағы мейлі олардың жаңағы ол кісілер айтады, правительство жұмыс істемейді, оны тексеретін адамдар жұмыс істемейді дейді. Онда неге халық саналы ғой, бізде проблема мүлде болмауы керек қой, сіздер айтып жатқаныңыздай. Значит, біз бұл жерде нені көреміз? Барлық адамның саналы түрде бір нәрсені істей алмайтындығы. Сен айтып жатқан 16 миллиард адамның барлығының бірдей білімді емес екендігін және де олардың барлығының әлеуметтік желіден тек пайда жақтарын ғана көретіндігін немесе тек пайданы ғана пайдаланатынын деген сияқты осы нәрсені айтуға болатындығында. Одан кейін жаңағы дебатты мен көрдім, дебатты білдім деген нәрсені ұстатты. Ладно, сен де дебатты көрдің, білдің деген сияқты. Пусть интернеттен саған сайт ашып қойсын, осында дебаттың жарнамаларын жасайтын, дебаттың рекламаларын жасайтын әлеуметтік желіде емес, интернеттен саған альтернатива бар деген нәрсені ұсынып жатқандығымызда. Одан кейінгі өз қалауымын бірден тағы мен қалағаннан кейін кірдім, мен қаламасам кірмеймін деген сияқты. Одан кейінгі Нұрхан мырзаның екі сөзінде де маған келтірген мынандай қарсылығы бар. Әлеуметтік желіге мен кірмейтін болсам, мен зиянын көрмеймін деген сияқты. Тура сол сияқты, мен әлеуметтік желіге кірмейтін болсам, мен оның пайдасын да көре алмаймын деген нәрсені ұсынамын. Яғни бүгінгі таңда ол кісінің бізге келтіріп жатқан қарсылығын релевантты емес екендігін көрсетіп беріп тұрғандығында, яғни бұны біз қарсылық ретінде қабылдай алмайтындығымызда. Біз әлеуметтік желінен пайдасы бар немесе пайдасы жоқ, немесе біз әлеуметтік желіні жабуымыз керек, біз әлеуметтік желіні жапқан кезде мынандай жағдайлар болады, немесе біз әлеуметтік желіні ашқан кезде мынандай жағдайлар болады деген алаңмен ойнамаймыз дедім. Мен түсіндіріп бердім, бүгінгі таңда қай позицияда көбірек немесе қай позицияда азырақ деген сияқты түсінікпен ойнайтындығымызды айтып өткен болатынмын. Ал тиісінше бізге оппозиция тарапы қандай ойын алаңын ұсынады, ол кісілер айтады, сіздер айтып жатқан жақта әлеуметтік желіні жауып тастасақ сіздердің зияндарыңыз қалай кетіп қалады, немесе біздің пайдамыз қалай артып кетеді деген сияқты ойын алаңмен ойнайтындығы, және де осындай қате түсінікпен ойнайтындығын көретіндігімізде. Енді бүгінгі ойынның басты нүктелері не болды? Біз ұсынып бердік, әлеуметтік тәуелділік немесе жаңағы шынайы көрініс деген сияқты. Ол кісі айтады, менің шынайы көрінісім жаңағы маған қарсылығы, сен менің шынайы көрінісім өміріндегі жаңағы эмоцияларымды білдірмейді деген сияқты. Мен өмірдегі эмоцияларың сенің шынайы ма, сенің өтірік деген нәрсені ұсынған жоқпын. Мен белгілі бір тарапта адамның эмоция сезіну деген қасиеті бар. Қазіргі таңда мен бірдеңені көргенде таңғалдым, немесе бірдеңені көргенде жаңағы қорқыныш сезімі болды деген сияқты, міне осындай эмоциялардың жойылып кететіндігі деген сияқты нәрселерді ұсынған болатын. Одан кейін бұл кісілердің ең үлкен түсінбейтін менің нүктем, қарсылық кетіре алмай, олардың қарсылығын қабылдай алмаймын, өйткені олар ол менің аргументімді түсінбейді. Ол кибербуллинг деген бар. Ол кісілердің ойлауынша кибербуллингте мектеп оқушыларына басқа біреулер келіп шантаж жасайды. Мен түсіндіріп бердім, мектеп оқушыларының бір-бірінің арасында болатындығын кибербуллингтің, олар бір-біріне шантаж жасайтындығын, міне осы тарапта біз оқушылардың арасындағы қылмыскерлердің де пайда болып жатқандығын, олардың мектеп жасынан бастап біз олардың бір-біріне жаңағы шантаж жасау деген сияқты нәрсеге тәрбиелеп жатқандығымыз деген сияқты. Қазіргі таңда біздің мемлекетімізде проблема болып жатыр, кибербуллинг оқушыны жазалау керек па, немесе ата-ананы жазалау керек па деген сияқты. Қайсысын біз қылмыскер ретінде тануымыз керек деген ойын алаңын ұсынған болатын. Маған қарсылық келеді ма? Тиісінше менің кибербуллинг деген аргументім өз орнында қалатындығында. Содан кейін ол кісілердің ұсынып өткен алаңы болатын. Мен пайдалы нәрселерді көре аламын, мен пайдалы нәрселерді ала аламын деген сияқты. Иә, мен келсем, мен интернеттен жаңағы әлеуметтік желіден кітаптарды оқуым мүмкін, мен әлеуметтік желіден жаңағы өздері айтқандай курстарды алуым мүмкін. Бірақ ол кісілердің айтып жатқан пайдасына қарағанда менің айтып жатқан зияндарым көбірек әсер ететіндігін мен дәлелдеп жатырмын бүгінгі таңда. Біз түсіндіріп жатырмыз қазіргі таңда халықтың барлығы бірдей сауатты емес екендігін. Содан кейінгі бұл кісілердің тағы бір ойнайтын алаңы, олар жеке индивидпен ойнайтындығында, жеке субъективпен ойнайтындығы. Ал біздің жасап жатқан, олардың жасап жатқан пайдасы жеке индивидке немесе субъективті адамдарға пайда беретін болса, біздің келтіріп жатқан зиянымыз бүкіл қоғамға зиян келтіріп жатқандығы. Және де біз айтып өткен тағы бір басты нүкте СМИдің жаңағы дәрежесінің төмендеп қалуы. Адамдар СМИдің сөзіне емес, әлеуметтік желілердегі таралған ақпараттарға сенеді деген сияқты. Бізде СМИ ол төртінші билік екендігі және де оның берген ақпараттарының өте маңызды нүктелері болатындығын көрсетіп беретіндігімізде. Рахмет. Рахмет, Назира Бикеш, пікіріңізге. Олай болса, қадірменді телекөрермендер, әлеуметтік желінің пайдасы не зиянын түйесіздер деген ойдамын. Қай тарапты да қарасақ, технологияны қалай қолдансақ та, әлеуметтік желіні болсын, ғаламторды болсын, барлығына біз өзіміз жауаптымыз. Өзіміз жауапкершілікпен қарауымыз керек, оның зиянын да қабылдау, немесе пайдалы қылып пайдалану да барлығы да өзіміздің еншімізде екенін ұмытпауымыз қажет. Келесі жүздескенше, қош, сау болыңыздар.